Алматы орталық мешітінің Азан Кейзет сайты ұсынады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Құрметті жамағат, құрметті бауырлар. Біз сіздермен Асад Мухаммед Саид Ас-Сауғарджи ад-Димашқидің Әл-Фиқхул Ханафи ва Адиллатуһу атты кітабынан дәрістер өтіп жатқан болатынбыз. Бүгінгі кезектегі дәрісіміз ол ғұсыл. Ғұсылдың парыздары және сүннеттері. Фараидул ғұсл. فرض الغسل المضمضة والاستنشاق وغسل جميع البدن. غسل ده 3 парыз бар. Ол ғұсылдың парыздарының біріншісі ауыз қуыстарын жақсылап шаю және мұрынды жақсылап шаю және денені толықтай жуу. Бұл ғұсылдың парыздары. والفرق بينه وبين الوضوء أنه مأمور بغسل الوجه في الوضوء. والمواجهه لا تقع بباطن الانف والفم. Жалпы дәрет пен ғұсылдың парыздығында айырмашылығы дәретте тек қана бетті жуу ғана бұйырылса, ол бет дегенде адамның ауыз қуысы және мұрынның іші көзделмейтін болғандықтан дәретте ауыз мұрынды жақсылап шаю парыз етілмеген. وفي الغسل مأمور بتطهير جميع البدن. Ал ғұсылда толықтай денені тазалап жуу, су жеткізу парыз. Аллах тағала Құран кәрімде айтады: «Ва ин кунтум джунубан фаттахару». Егер сендер жүніп күйде болсаңдар, онда толық тазарып жуыныңдар деген. «Фаяджибу ғұслу джамиъи ма йумкину ғұслуху миналь бадан». Денеден жууға мүмкіндігі болған барлық жерді жуу міндет болып саналады. Илля батин аль-айни аля ма марра би хилафи батин аль-анфи валь-фами хайту йумкину ғаслухума ва ла дарара фихи фаяджиб. Өткен сабақта айтқанымыздай, көздің іші болған кірмейді, және ол жерде көздің ішін жуу зиян болғандықтан. Бірақ мұрын мен ауыздың мәселесі бөлек. Өткені ол жерде ешқандай зиян жоқ болғандықтан міндет болып саналады. وقد تأكد بما روى علي عنه صلى الله عليه وسلم قال من ترك موضع شعرة من جنابة لم يغسلها فعل به كذا وكذا من النار. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Алидан жеткен хадисте кімде кімнің жүніптен ғұсыл құйынып жатқан кезде бір тал шаштың да түбіне су жетпей қалса, онда тозақта ол былай және былай азап шегеді деген хадисті жеткізген кезде қала Алиюн, Али радиаллаху анху айтады: «Фамин сәмма адайту раси». Осыдан кейін сәләтен. Осыдан кейін мен басымның шашым маған дұшпан көрдім дейді. Шашымды мен өзімнің шашымды дұшпан санадым дейді. Өйткені тозаққа түсіруге себепші болмасын деген мақсатта осыдан кейін шашыма қатты көңіл бөлетінмін дейді су жетуіне. وكان يجوز شعره және басын жуған кезде шашын қатты ысқалайтын еді дейді. ولما روى حسن ابن زياد في مسنده عن ابي حنيفه وعبد الله ابن يزيد عن ابي حنيفه بسنده عن ابن عباس في جنب النسي المضمضه والاستنشاق قال Хасад ибн Язид өзінің мұснат кітабында Абу Ханифадан және Абдулла ибн Язид Абу Ханифадан ибн Аббастан жеткен тізбекте риуаят етеді. Жүніптен жуынған адамның, ғұсыл құйынған адамның ауыз және мұрнын шаюды ұмытып кетіп намаз оқыған жағдайда күйін сұраған кезде «Юмалмиду ойастан шиқу ойуайду сола». Ауызын жақсылап, қуыстарын жақсылап шайып, мұрнын дұрыстап шайып және намазын қайта оқиды деген. Ибн Аббас Маймуна анамыздан жеткізеді. Маймуна анамыз айтады: «Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға ғұсыл құйыну үшін су дайындап берген едім» дейді. Сосын ол қолын екі рет немесе үш рет жуды да, сосын сол қолына суды алып, сол қолымен дәрет, кіші дәрет сындыратын жерлерін жақсылап, мүшелерін жуып, сосын қолын, сол қолын жерге ысқалады дейді. Және ауызын, мұрнын шайды да, бетін, қолдарын қайтадан жуды.
және толықтай денесіне су құйды да, сумата хауала мин мәкәнихи фағасала қадамайхи, және о, өзі жуынған орыннан келесі орынға ауысып аяқтарын жуды дейді. Уяджибу исалил маи иля атнаи лихьяти ва усулиха, және сақалдың да түптеріне судың жақсылап жетуі де парыз. Уама амкана минал джасади биля харажи ва минху фаржул мараати аль-харидж лад-дахил, және дененің жуылуға мүмкіндігі болған жерлердің және парыз болған жерлердің барлығын судың жетуі міндет, және әйел кісінің қынабының беті аузына және ішкі жағына емес, ол жерге де судың жетуі міндет. Уала будда мин завали ма ямнау усул аль-маи иля аль-джасади катала иль-азафири ва нахвиха, және адамның денесіне судың жетуіне тосқауыл жасайтын заттардың да барлығын кетіру де міндет, парыз болып саналады. Әйел адамның, мысалға айтатын болсақ, тырнағындағы лак және басқа да заттары ол дененің судың денеге жетуіне тосқауыл болатын заттар. Оның барлығын кетіру парыз болып саналады. Уал фарду аль-ғуслу марратан вахидатан мустауибатан, парыз болған жағдай денеге бір рет қана толықтай судың жетуі. Яғни су дененің толықтай денеге тиюі, бір рет тиюі, ол парыз. Ва яфтариду ғусла дахили кульфатин ла асара фи фасхиха ва ин таассара ла юкаллафу бихи, және мына сүндетке отырылмаған еркектерге қатысты мүшесінің сүндетке отырылмаған жерінде ашып тазалап жуы парыз болып саналады, егер қиындық тудырмаса. Ва ин таассара, егер қиындық тудырған жағдайда оған міндет емес. Қиындық тудыру мына ауруына байланысты болса егер. Ва яфтариду ғуслу дахили суррати муджаваффа муджаваффа лианнаху мин харидж аль-джасади ва ла хараджа фи ғуслихи, және кіндіктің қуысында жуы ол парыз болып саналады. Кіндіктің тесігін дейміз ғой. Өйткені ол дененің сыртқы бөлігі және оның жуғанда ешқандай зиян жоқ. Уайфтариду ғуслу суқ сақби узунин мин ғайри мундаммин лиадами аль-хараж, және құлақтың да тесігін жуу парыз болып саналады. Уайфтариду ғуслу дахили аль-мадфури мин шаъри ар-раджул ва йалзамуху халуху мутлақан ликаунихи лайса ла зинатан лаху фала хараджа фи халлихи, және ер адамның өрілген шашын түптеріне судың жетуі де парыз, және ер адамның өрілген шашы болса, онда оны тарамдау, бұрманы шешу, өрімін ол міндет болып саналады. Өйткені ер адамның әсем беретін заты емес, және оны шешкен кезде ер адамға ешқандай қиындық тудырмайды. Уала яфтариду нақдул мадфури мин шаъли аль-мар'ати ин сара аль-маа фи усулихи, егер әйел адамның шашы болса өрілген, онда егер су түптеріне жететін болса, әйел адамға қатысты ол өрімді тарамдау, оны жаю міндетке саналмайды. Лима рауат Умму Саламата أنها قالت يا رسول الله إني امرأة أشد ظفر رأسي فأنقضه للجنابة. أم سلمة أنا مزعتادة يا الله نيلشسا من شاشمدا ورب جريتن أيل من جنب كيدين نميسى خايز كيدين مسخدة كيلردين غسل قيونات موسم شاشمدا ترام داوم كيرك بيدب سرغندا إنما يكفيك أن تحثي عليه ثلاث حثيات من ماء ثم تفيضي على سائر جسدك فإذا أنت قد طهرتي. Саған тек қана қолыңа толықтай су алып, үш рет басыңа құйуың жеткілікті болады. Және сосын толықтай денеңе суды құйсаң, сен тазарасың деген. Уафи ривайат, басқа ривайатта, уағмизи қурунаки айнда күлли хафнатин, әрбір қолыңа уыстап су алып басыңа құйсаң, және екі өрілген шашыңның түптерін ысқаласаң жеткілікті болады деген. Уали қаулихи саллаллаху алейхи ва саллям, амма ар-раджулу фалиншур ра'саху фалиғсилху хатта яблуға усула шаъри ва амма ар-мар'ату фала алейха, ал ер адам болса ол шашының өрімін, бұрымдарын таралуын
тарау және ол өрімді босатуы міндет және одан кейін шаштың түптеріне судың жетуі жеткізіп жуу парыз деген. Ал әйел адамға болса ол міндетті емес деген. Булуғул Марамның шархын жазған Ас-Субулі Сәлем Ас-Самани деген ғалым кісі ал айтады, Умму Сәлемәнің шашы жұқалау болған еді дейді. Сондықтан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам оған тек қана шашымның түптеріне су жетсе бұрымды тарауың шарт емес деп айтқан болатын. Және Айша анамыз пайғамбарымыздан саллаллаху алейхи уасалам дәл осы күйде сұраған кезде ун худуй шаараки уағтасили, шашыңды өрімдерін босат тарап одан кейін тарамдап одан кейін барып жуын деп айтқан болатын. Өйткені Айша анамыздың шашы өте қалың болған еді дейді. وأما إذا كان شعر المرأة متلبدا أو غزيرا بحيث يمنع إيصال الماء إلى الأصول فلا بد من نقضه. Егер айтқанымыздай, әйел адамның шашы өте қалың болса, судың жетуіне тосқауыл болатындай жағдай болатын болса, онда міндетті түрде шашын, өрілген шашын босатуы міндет болады. وَيَفْتَرِضُ غُسْلُ بَشَرَةِ اللِّحْيَةِ وَشَعْرَهَا وَلَوْ كَانَتْ كَثِيفَةً وَبَشَرَةِ الشَّارِبِ وَبَشَرَةِ الْحَاجِبِ. Және ер адамның сақалдарының түптеріндегі терісіне, түбіндегі терісіне судың жетуі де парыз. Тіп мейлі ол қалың болсын. Сол секілді мұрттың, қастың да түптеріндегі теріне судың жетіп тиюі ол да парыз болып саналады. Алайда фиқ кітаптарында, шарықтарда сақал егер өте қалың үлкен болатындай жағдай болса, онда сақалдың сырттарына мәсіх жасап қана қою рұқсат етіледі. Бірақ мына кісі мин бабил әуля абзал болған түрде жуған абзалдығын айтқан. Бұл ғұсылдың парыздары. Енді ғұсылдың сүннеттеріне келетін болсақ, сүннеттері бірінші әлбәда әду биттәсмияти. لقوله صلى الله عليه وسلم پیغمبر مزن صلى الله عليه وسلم نن ستر بين اعين الجن وعورات بني ادم اذا وضع احدكم ثوبه ان يقول بسم الله. جن жындардың көзімен адам баласының әуретті жерлеріне тосқауыл болатын нәрсе ол сендердің бірің егер киімін шешетінен алдын әжетханаға кіруден бұрын бисмилла деп айтуларың деген. Осыған байланысты ең бірінші әжетханаға кіруден немесе киімімізді шешуден алдын бисмилланы айтуымыз ол сүннет боп саналады. Екінші әнния, екінші ниет ету. Лиякуна фиълуху қурбатан юсабу алейхи. Біздің ісіміз, ғұсыл құюымыз Аллах тағалаға жақындатып, ол үшін сауап алатын мүмкіншілік ол ниет екен. Үшінші, ғұслу нәжәсәтін лау кәнат ала бәдәнихи. Егер денеміздің бір бөлігінде нәжіс болса, оны кетіру, жуу, ол сүннет. Айша анамыз радиаллаху анха, кәна Расулаллаху саллаллаху алейхи уасалам, иза ғтасала бәдә би яминихи, фасабба алейха минал маи, фағасалаха, сумма сабба алмаа ала, ала алазә аллази бихи би яминихи, вағасала анху шималуху дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам егер ғұсыл құйынатын болса, бірінші оң қолмен суды құйып, оң қолмен су құйып, жақсылап қолдарын жуатын дейді. Және оң қолымен нәжіс тұрған жерге суды құйып, нәжісті сол қолымен жуып кетіретін деген. Келесі ғұслул ядайни илар русхайни. Қолдарымызды білезікке дейін жақсылап жуып шайуымыз ол да сүннет. Ғұслу фарджихи және мүшемізді жууды. Ва иллам якун бихи нәжаса, нәжіс болмаса да оны жуу сүннет болып саналады. Лиятмайна би усулил ма, судың толықтай жетуімізге өзіміз қанағаттанған күйде жууымыз сүннет болып саналады. Маймуна анамыз айтады,
Гасала Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям мин аль-джанабати. Пайгамбарым саллаллаху алейхи ва саллям жүніптіктен ғұсыл құйынған кезде фағасала кафейхи марратайни ау салатан. Қолдарын екі рет немесе үш рет жуды, сумма адхала ядаху фил инаи, сумма афрға бихи аля фарджихи ва гасала бишималихи. Және қолмен мүшесіне дәрет сындыратын, кіші дәрет сындыратын орнына су құйды да, және сол қолмен мүшесін жуды дейді. Келесі сүннет, ятаваддау вудуаху лиссала. Намазға дәрет алғандай дәрет алу ол да сүннет. Фаюсаллисул гасла ва ямсаху ар-рас. Және әрбір жуған кезде үш реттен жуу, әрбір дәрет алатын мүшелерін жуған кезде үш реттен қайталап жуу және басқа масих жасау ол да сүннет. Ва юахиру гасла ар-рижлайни ин кана яқифу халал ихтисал фи махалин яджтамиу фихи ал-ма. لاحتياجه لغسلهما ثانيا من الغسالة فإن وقف في محل لا يجتمع فيه الماء فلا يؤخر غسل الرجلين егер су жиналатын орында тұрса соңында су жиналған сол қалдық сулар денемізді аяғымызды ластамау үшін басқа орынға өтіп аяғымызды жуу сүннет егер су тұрмайтын жағдай болса, қазіргі біздің жуынып жүрген душымыз басқа да су ұстамайтын, су жиналмайтын жерде тұрып жуынсақ, онда мәселе бөлек. Онда басқа орынға ауысу шарт емес. Юхилдул маа аля баданихи салатан. Және әрбір денесіне су құйған кезде толықтай. Үш рет толықтай суды жеткізіп құю ол да сүннет. Йастау айбул жасада бикулли вахидин минха. Әр бір құйған кезде денесін толықтай қамту судың жетуі сүннет. Жубайр ибн Мутайм радиаллаху анху пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның жанында болған кезде бірнеше сахабалар осы ғұсыл мәселесінде тартысып қалады. Сонда кейбір адамдар мен ғұсыл құйынған кезде басымды былай жуамын, былай жуамын деп айтты дейді. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям амма ана фа инни уфиду аля раси салата акуф. Ал мен болсам басымды жуған кезде қолыма толықтай үш рет үш алақан су алып жуамын деп айтты дейді. Фа иллам ястау айбул жасада бикулли марратан лам тахсул суннат ат-тафлис. Егер әрбір үстімізге суды толықтай құйған кезде толықтай суға толықтай су денемізге жетпесе, онда үш реттен жуу деген сүннет орындалмайды. Фалау ин гамас аль-муғтасилу фил маил джари ау ма фи хукмихи ва макаса қадра аль-вудуи валь-гусли фақада акмала сунна. Егер ғұсыл құюыныңша ағып тұрған өзенге немесе соның үкіміндегі бассейн немесе тұрған үлкен көлшік суларға түсіп дәреттің мөлшерінде, дәрет алып болғандай уақыт, немесе ғұсыл құйынып болғандай уақыт тұратын болса, онда толықтай сүннетті орындаған болады. وَيَبْتَدِي فِي حَالِ صَبِّ الْمَاءِ بِرَأْسِهِ كَمَا فَعَلَهُ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وَيَغْسِلُ بَعْدَ رَأْسِهِ مَنْكَبَهُ الْأَيْمَنَ ثُمَّ الْأَيْسَرَ لِاسْتِحْبَابِ التَّيَمُّمِ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям жасағандай бірінші суды құйған кезде басынан бастап құяды. Және сосын оң иығына, сосын сол иығына. Және бірінші оң аяғын, сосын соңында сол аяғын жуады. Бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көрсеткен сүннеті. Ва ядлуку кулла а'до иджасадихи фил марратил ула лия уммал мау баданаху фил марратайни аль-ухрайни. Және әрбір мүшесін жуған кезде денесіне толықтай судың жетуі үшін бірінші жуған кезде денесін толықтай ысқалау ол да сүннет. Келесі де су құйған кезде толықтай жету үшін. Уаддалку суннатун илля фи риуаятин ан аби юсуф. Абу Юсуфтың бір риуаятынан басқа ғалымдардың бізде Ханафи мазхабының ғалымдарының барлығы ысқалау бірінші суды денемізге құйған кезде ысқалауды сүннет деп санаған. Ал Абу Юсуф ит-тахару деген Аллах тағаланың толықтай жуып тазарыңдар деген сөзге байланысты фа иннаху якулу би уджубихи. Ол уәжіп екенін алға тартқан. Енді ғұсыл құйынған кезде ең аз мөлшер са' пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям қолданған судың мөлшері. Ал дәрет алған кезде мудд қолданған дейді. Бұл
жеткілікті болатын жағдайда әдетте ең аз көлемдегі судың мөлшері. Егер бұл су жетпей қалғанын қолданса да, ол әрине рұқсат боп саналады, ол сүннетте қайшы емес. Бір са' деп отырғанымыз 8 ротл, яғни 3 литр 264 миллилитр. Және бір мут дегеніміз 2 ротл, ол 816 миллилитрге тура келеді. Яғни бір ротл дегеніміз 408 грамм. Граммен есептеген кезде 408 грамм болып есептеледі. Яғни бір са' дегеніміз 3 литрден аса су болса, бір мут дегеніміз дәрет алуға қолданған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның суы, бір мут ол 1 литрге жетер жетпестей судың мөлшері. Бүгінгі дәрісіміз осымен тәмам. Біз бүгінгі дәрісте ғұсылдың парыздары және сүннеттерін өттік. Аллах тағала баршамызға пайдалы білім нәсіп етсін. Субханакаллаһумма ва бихамдик нашаду ан ла илаха илля ант настағфирука ва натубу илайк.